үндістанда азаматтық туралы жаңа заңға қарсы наразылық акциясында қақтығыстар өршіп ондаған адам тұтқындалды ел астанасы нью делиде темір жол бекеттері жабылған осыған байланысты билік бірнеше ірі штатта шері өткізуге тыйым салды бұған ашуланған демонстранттар көшедегі көліктерді өртеп жолдарды мен полициямен қақтығысуда аталған заң бойынша көршілес пәкістан бангладеш ауғанстаннан келген мұслыман емес адамдарға ғана үндістан азаматтығы берілмек қарапайым халық бұндай даулы заңды мұсылмандарды алалап оларға әдейі қысым көрсету деп отыр